Елімізде ТикТок-қа шектеу енгізілуі мүмкін. Депутат Ерлан Саировтың әлеуметтік желіге қатысты премьер-министрге жолдаған сауалынан кейін қоғам пікірі екіге бөлінді. Көпшілік ТикТок-та шектеу жұмысымызға кедергі десе, енді бірі заңға қайшы контенттерді ғана жою керек дейді. Ал мәжілісменнің сөзінше соңғы 2 жылда онлайн платформаға 14 миллионнан астам қазақстандық тіркелген екен. Оның дені балалар. Сондықтан депутат суицидке итермелейтін, онлайн казинона жарнамалайтын желіні кәмелеттік жасқа толмағандарға қолдануға тыйым салу керек деген еді. Айдана Жастаева TikTok әлеуметтік желісінің белсенді қолданушысы. Жас кәсіпкер күнде тікелей эфирге шығып, әйелдер киімін жарнамалайды. Сол арқылы тауарын өткізіп, табыс тауып отыр. Сондықтан TikTok-қа шектеу қойылуына қарсы. Продажамның көбі негізі TikTok-пен болады, в основном. Бір жақсысы эфирға кірген кезде адамдар сразу кіре береді. Лентаны листать етіп отырған кезде кіре береді, өздеріне интересно болады, тоқтайды, солай қаралым қарайды. Негізі TikTok-мен де бизнес, бизнеспен ашылған, таргет бәрін жүріп отырамын, активный. Адамдар көп қарайды, ал зиянын өзіме айтса, зиянын көрмедім деп айталам. TikTok-тың рейтингі жоғары, ай сайын шамамен 1 миллиардтан астам адам тіркеледі екен. Жастардың психикалық денсаулығына әсері бар деген мемлекеттер аталмыш қосымшаны толығымен бұғаттаған. 2021 жылы Өзбекстан билігі дәл осы әлеуметтік желіге кіруді шектесе, Қырғызстан да биыл осы шешімді қабылдады. Ал қазақстандықтардың бұл тұста пікірі екіге бөлінді. Бірі TikTok-ты шектеу керек десе, енді бірі Айдана секілді табыс тауып отырғандарын айтады. Базарасын ограничение болған дұрыс шығар. 16 жастан төмен болса, ограничение болса, 16 жастан жоғары болған кезде, олайым адам өзі біледі. Өзің керек зат алады ғой, керек емес затты қарамайды. Бұны ой басқа қабын қайталайды, еліктеу болады, бояну деген сол себепті запретте. Мен қуаныштымын неге запрет жасасын. Енді адамдар өзін көрсетуге, спортсмендерге, жалпы өзінің целіне жетуге жақсырақ сияқты. Сол дұрыс саған пайдаланса жақсы. Мәжіліс депутаттары әлеуметтік желінің жастарға зияны көп екенін айтады. Онлайн платформалар заңына сәйкес TikTok-тағы заңға қайшы барлық контенттерге шектеу қою керек дейді. Бүгін біздің балаларымыздың барлығы осы TikTok арқылы тәрбиеленіп жатыр. Сондықтан осы дүниедегі барлық нашар, әдепсіз, біздің моралімізге сәйкес келмейтін ақпараттың барлығын олар бүгін қабылдап жатыр. Халқымыздың рухани бет-бейнесін сақтау үшін осы балаларымызды сондай әдепсіз ақпараттан сақтау керек. Қоғамда қызу талқыға түскен мәселеге TikTok желісінің өкілдері де пікір білдірді. Компания өз сөзінде жас пайдаланушылардың қауіпсіздігіне баса мән беретіндіктерін және теріс мазмұндағы контенттің жойылып отыратынын мәлімдеген, ал әзірше TikTok-қа шектеу қою нақты қабылданған шешім емес. Диана Тұрлыбек, Руслан Абулқайыров, Информбюро, Алматы қаласынан.